Қазақстан барлық елдің территориялық тұтастығын қолдайды. Самарқандағы бүгінгі саммитте мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев осылай деді. Бұл сұраққа қайта тоқталуға Солтүстік Кипр Түрік Республикасын түркі мемлекеттері ұйымына бақылаушы ретінде ұсынуы себеп. Қазақстан Біріккен Ұлттар ұйымының жарғысын қатаң сақтайды деді президент. Қазақстан барлық елдердің территориялық тұтастығын бір жолата қолдайды. Және Біріккен Ұлттар ұйымының ұстанымын қатаң сақтауды қажет екенін қалайды. Бұл еліміздің негізгі мүддесіне толығымен сай келетін қажетті қағидат. Сондықтан бұл қағидатқа басымдық ретінде баса назар аударамыз. Түркі мемлекеттері ұйымының халықаралық рөлі жыл сайын артып келеді. Мұны Қазақстан президенті айрықша атап өтті. Әрі біздің ел түркі әлемінің ата жұрты ретінде барлық мемлекетпен жан-жақты байланыс орнатқан. Өзбекстанның Самарқан қаласында өткен бүгінгі саммитте Қасым-Жомарт Тоқаев елдердің ынтымақтастығын нығайтуға бағытталған шараларды тізіп берді. Оның бірі бауырлас елдер арасында көлік транзитін арттыру. Қазақстан, Әзербайжан, Түркия арқылы өтетін Транскаспий халықаралық көлік дәлізін дамытуға жет. Бұл ретте президент соңғы 15 жылда еліміз осы саланы дамытуға қыруар қаржы бөлген мысалға келтірді. Естеріңізге салайық, түркі мемлекеттерінің ұйымы 2009 жылы құрылған. Қазір оның құрамында 5 бауырлас мемлекет бар. Түркменстан мен Венгрия бақылаушы статусында. Қазіргі алмағайып кезінде транзит көлік коммуникациясының әлеуетін арттыру және оның мүмкіндігін барынша пайдалану аса маңызды. Себебі біздің мемлекеттеріміз батыс пен шығысты, солтүстік пен оңтүстікті тікелей байланыстырады. Бауырлас үш ел, яғни Қазақстан, Әзербайжан, Түркия арқылы өтетін Транскаспий халықаралық көлік дәлізі соның жарқын мысалы.